15 миллиардтан астам жымқырылған қаржының 88%-і қазынаға қайтарылды. Бұл жөнінде Батыс Қазақстан облысына іс-сапармен келген сыртқы талдау және бағалау жөніндегі республикалық арнайы мониторинг тобы мәлімдеді. Аталмыш топ Қазақстан Республикасының 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясын іске асыруға бақылау жасап, 11 облысты аралап келіп отыр. Толығырақ алдағы сюжеттен көрейік. Батыс Қазақстан облысына іс-сапармен аяқ басқан арнайы мониторинг тобы Бөрлі және Теректі аудандарының ахуалына да талдау жасамақ. Осыған дейін республиканың 11 облысын аралап қайтқан белсенділер бұл сапарға арнайы бюджет қарастырылмағанын айтады. Өз бастамаларымен Қазақстан Республикасы 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясын іске асыруға бақылау жасауда. Өңірдегі даулы дәрі-дәрмек мәселесіне қатысты мамандар мынадай мәлімдеме жасады. Люди жаловались на распределение лекарственных препаратов. Дәрілік препараттардың таратылуында жетіспеушілікке байланысты түрлі арыз шағымдар жеткізілген болатын. Бұл жөнінде бұқаралық ақпарат құралдарында көптеп айтылды. Соның ішінде қант диабеті, одан бөлек гемофилия аурулары. Бұл сұрақтар мәселесін біздер тексере келе тендердің өте жай өтетіндігін анықтадық. Яғни жылдың ортасында тендер жарияланады, ал науқас адамдар жылдың ортасына дейін дәрі-дәрмектерге соның кесірінен қол жеткізе алмай жүреді. Мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы бүгінде 2-2,5 есеге өскен. Қоғамда атқарылған жұмыстың барысын әр азамат бақылап, келеңсіздіктің алдын алуына ықпал ете алатындығын еске саламыз. Кез келген қазақстандық қазіргі таңда ешқандай бөгетсіз агенттікке бірде хабарластырады. Жаңа біз жүрген жеріміздің бәрінде айтып отырмыз. Ол әлеуметтік желілер арқылы, ол колл-центр арқылы, одан бөлек ол кісі мына Facebook, Telegram деген әлеуметтік желілерде өзінің жеке парақшасын ашып, қазақстандықтардың барлық сұрақтарына тікелей өзі жауап беріп, жасалып жатқан ұсыныстарын осы агенттіктің жұмысына ендіріп жатыр. 15 миллиардтан астам жымқырылған қаржының 88%, яғни 14 миллиарды қазынаға қайтарылыпты. 2016 жылмен салыстырғанда республикада жемқорлық фактісі 18%-ға қысқарған көрінеді. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.